Аманат партиясы Атырау облыстық филиалы жанындағы талқылау қоғамдық диалог алаңында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан халқына әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары жолдауына орай бас қосу жиын өтті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Басқосуда су мәселесі айтылды. Ауыз суды үнемдеумен қатар жиында су қоймаларын бөгеттер және трансшекаралық өзендер жайы талқыланды. Әсіресе жайық өзені баса назарда тұр. Басқа бассейндерді есептегенде біздер трансшекаралық өзендер көп бізде. Мысалы біздің бассейнде жайық өзені бар, Иғаш өзені бар, Батыс Қазақстанда қара сары өзендер дейтін бар. Солардың барлығы Ресейден ағып келеді. Біз Ресеймен сол кездерде жақсы құжаттар жасап, өзара қарым-қатынас жасау жөнінде сол үлкен-үлкен жұмыстар. Қазақстанда су бассейндері жеткіліксіз. 17 облыста 8 ақ бассейн. Бұл өте аз. Жайық Каспий бассейні батыстың 4 облысын қамтиды. Алдағы 10 жылдықта суды үнемдемесек, арал жағдайын тартып қаламыз, деді мамандар. Жалпы табиғаттың адам баласына беретін байлығы азайып келеді. Екінші мәселе адамзаттың сол табиғат байлығын пайдалану мәдениеті, оның құлқы, оның ішкі қасиеті өзгеріп бара жатыр. Немесе суды экономикалық жағдайда пайдалану, мына кафельный орошение дейтін шыққаны, міне он шақты жыл болып қалды. Міне қазір өсімдіктердің барлығы біз кафельный орошениемен пайдалансақ. Мысалы қазір жайық бойында 32 мың 34 те бау-бақша серіктестіктер бар. Солардың барлығының насосный станциялар жайықта су алып жатқан. Солардың барлығы аптасына 6 күн бойына су айдайды. Мен айтамын, 6 күн бойына неге біз су айдаймыз? Әрбір өсімдіктің өз вегетационный периоды бар, оның қажетті судың көлемі бар. Басшылығы білінеді. Иә, біздің жайығымыздың мәселесі қазір көгері бар. Каспийдің мәселесі жақтары да мен сол жақта болып қайттым. Осы рас па, өтірік пе? Норды мен жүйді бес шалықтердің бәрі қазір менің ортасында қалып қойды, теңіздің ортасында. Ашық. Райықтың бәрі құм. Жел соқсары жақтан бүкіл құмның бәрі бері қарайды. Арал. Арал теңіздің жағдайы бізге де келеді. Қарасуда қасиет бар демекші, отырыста көптеген жоспарлар мен спикерлер өз ойларын білдірді. Атап айтқанда 2040 жылға қарай тек Қазақстанда емес, бүкіл әлемде су тапшылығы болады, деді мамандар. Сондықтан Атырау облыс көлемінде су қоймаларын салып, ластанған суды қайта өңдейтін орталықтарды және Қазақстанда су мамандарын оқытатын университеттердің санын көбейту қажеттігін халық қалаулылары баса айтты. Ал бұл мәселе бүгін ертең тарқайтын түйін емес, барлық уақыттың еншісінде. Асылжан Зейнеденов, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.